Осыдан 10 жылдай бұрын Тәухихан даңғылы бойына аяқ жол салынған еді. Алайда жыл сайын қыс түскенде тұрғындар мұнда жүру мүмкін еместігін айтумен келеді. Тіпті қар жауған кезде адамдар құлап жарақат алған жағдайлар да болған. Сондықтан қала басшысы тас төсенішті ауыстыру туралы ұсынысын айтты. Енді халықтың ойын біліп, осы жалпы көтерген осы жерге өтетін тұрғындар ғой. Мәселен, сонымен ауыстыру керек болса, онда ауыстырып асфальт салып береміз. Бұған дейін қырлы тас төсеуіштің беті жылдыр болуына байланысты жөндеуден өткен болатын. Алайда ол ұзаққа шыдамаған. Сондықтан жаяу жүргіншілер жолының плиталарын қысқартып, айналасын жасыл желекке айналдыру жоспарда бар. Арық тротуардан биік. Енді қазір біз тротуарды көтеріп, асфальтпен, чтобы ертең оқушылар тротуармен жүретін болса, әйтпесе бір-екі рет оқушылар байқамай арыққа құлап кеткен моменттері бар. Соны жою мақсатында қазір осы мәні реттеп жатырмыз, және де бұзылған арықтардың бәрін қалпына келтіріп жатырмыз. Майлықожа көшесінен бері қарай. Жүргіншілер жолының айналасына 3 метр көгал төселеді. Сол арқылы жасыл Шымкентті қайта қалпына келтіреміз, дейді жауаптылар. Ал тас төсеуіштер ауыстыру мәселесіне қатысты шешім қала тұрғындарының құзырына қалады. Айта кетейік, құрылыс жұмысы демеушілер тарапынан жүргізіледі.